мерекелік дастарханға ерекше сән беретін өте дәмді шпинаттан қызыл балық қосылған рулет дайындаймыз. Ол үшін ең алдымен 200 грамм шпинатымызды жуып тазартып, ыдысымызға салып аламыз. Сәл лимон шырынын қосып, блендерден өткіземіз. Жартысын өткізіп алған соң, қалған жартысын салып, бәрін толық блендерден өткіземіз. Блендерден өткізген шпинатымызды кеңірек ыдысқа салып, оған 3 жұмыртқаны ақуызынан сарысын ажыратып, тек сарысын ғана қосамыз. Жұмыртқамыздың ақуызына сарыуызы кетіп қалмау қажет. Бәрін жақсылап араластырамыз. Араластырып алған соң 50 грамм ұн қосамыз. Бәрін жақсылап араластырамыз. Ақуызымызға сәл тұз қосып, жақсылап миксерлейміз. Толық әппақ болып көтерілгенше миксерлейміз. Миксерлеп алған соң, шпинатымызға 2-3 бөлікпен қосамыз. Лопаткамен астынан үстіне қарай осылай жақсылап араластырамыз, ақуызымыз отырып қалмас үшін. Жақсылап араластырып алған соң, противенға пергамент қағазын төсеп, шпинатымызды салып, бір тегіс қылып жаямыз. Пергамент қағазын сапасында күмәніңіз болса, міндетті түрде майлап алыңыз. Жақсылап тегістеп жайып алған соң, алдын ала қызып тұрған духовкада 180 градуста 10-15 минут пісіріп аламыз. Салмамызды дайындаймыз. 300 грамм творожный сырға жарты шай қасық лимон шырынын қосып, жақсылап араластырамыз. Пищевая пленка төсеп, салқындаған бисквитімізді түсіріп аламыз. Творожный сырымызды бір тегіс қылып жайып шығамыз. Бәрін жақсылап бір тегіс қылып жайып алған соң, 150 граммдай қызыл балығымызды басынан бір қатар қылып тізіп шығамыз. Пищевая пленканың көмегімен осылай ораймыз, нығыздап ораймыз. Орап алған соң, рулетіміздің шофының астына қаратып, тоңазытқышқа, яғни холодильникке 2 сағатқа немесе бір түнге қойып қоямыз. Өте әдемі дәмді рулет. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Менің каналымда бұдан да басқа дәмді рулеттердің рецептері бар. Жіберіп алмас үшін міндетті түрде тіркеліп алыңыздар.